Azamat, Yerkeş, tamak dayın. Keliңдер. Жақсы болды, қарным ашып тұрады. Не пісірдіңіз, анашым? Yerkeş жақсы көретін ботқасын пісірдім. Маған ұнамай. Ал маған ұнай. Сендерге не болған? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Соңғы кездері бір түрлі болып жүрсіңдер. Жоқ, бәрі дұрыс. Иә, бізге не болсын, анашым? Ал, міне, ас болсын. Тамақтарын суып қалады. Тез жеп алыңдар. Ал біз бүгін Yerkeş екеуміз далаға ойнауға шығамыз. Аха, жақсы. Бірақ сақ болыңдар, тоңып қалмаңдар. Аға, кеттік. Қайда? Ойнауға далаға. Мен саған шығам дедім, бәне. Енді үйде бәрібір не істейсіз? Қалай не істейсіз? Шайдың орнын жинау керек, ыдыстарды жуу керек, үйді жинау керек. Айтай берсең шыға береді. Ал үлгерсеңіз шығасыз ба? Әрине. Онда мен көмектесем сізге. Жоқ, сен барып ойнай бер, өзім істеймін. Жоқ, інісі ағасына көмектесу керек. Ал ағасы інісін далаға шығарып ойнату керек емес пе? Жарайды, қоймадың ғой. Онда сен шайдың орнын жинап, ыдыстарды жу. Ал сіз ше? Мен үй жинаймын. Жарайды, қазір киімді ауыстырып келемін. Барлығын жинастырып қойдым. Кеттік далаға. Мен үйді жинауды ұмытып кетіппін. Әлі жинастырмадыңыз ба? Соңғы кездері ұмытшақ болып бара жатырмын. Ал мен далаға шығуды ұмытпадыңыз ба? Жоқ, оны ұмытпадым. Қазір тез жинап тастайын, сосын далаға шығамыз. Мақұл, онда тездетіп жинап тастаңыз. Қанша уақыт? Шамамен 1-2 сағаттай. Көмектессең тезірек бітіреміз. Екі сағат. Жарай, тезірек болайықшы. Несіне өре болдың? Еденді өзім сүртетін едім ғой. Ой, ең басты ойнасақ болды емес па? Ойнаймыз ғой, бірақ алдымен кіре берісті жинап алайын. Ол тағы неше минут? Шамамен 1 сағат. Мүмкін өзім істей салам. Ұят болмай ма? Жоқ ғой, ең басты далаға шығып ойнасақ болды.
барлық жұмыстарды бітірдім. Кеттік. Қайда? Далаға ойнауға. Ай, е, мен саған айтуға ұмытып кетіппін. Мен жұмыстарым бар, артынан шығам. Сіз маған айттыңыз ғой, үйді реттеп болғаннан кейін шығамыз деп. Енді ұмытып кетіппін деймін. Өзімнің жеке шаруаларым бар. Сосын шығам артынан 1-2 сағаттан кейін. Қорқам мен жалғыз шығуға. Түріңе қарасаңшы. Түрме не бопты? Сенікі қорқатын емес, қорқытатын тұр ғой. Әкемізге айтамын сізді. Айта бер. Егер аулада Аружанды көрсем, танымағанда өтіп кетем. Тоқта! Асығыс білмей. Тоқта, мында кел, қаз. Уақытым жоқ. Болса іштейсің. Аға, мынаны қараңыз. Бұл не? Әмен сияқты. Қана, кім жоғалды екен? Енді біздікі ғой. Олай айтпа. Біз емес пе тауып алған? Біреудің затын рұқсат сендерге болмайды. Енді не істейміз? Үй алып кетейік, кешке әкемізге көрсетеміз. Ол кім екен анықтап береді. Бізге бірақ қарап тұрған сияқты. Әмен соң кемес ба? Біз Әмен нақты кім кеген білмейміз ғой. Әрең дегенде жеттік қой. Соны айтам. Артымызда неге қуды екен? Мүмкін, Әменді тартып алғысы келген шығар. Егер үйге дейін іздеп келсе не істейміз? Қорқпа, мен бармын. Содан қорқып тұрмын ғой. Үлкен адам, сені қорқады дейсің бір? Егер келсе, біз дайын боламыз. Иә, кірейік тезірек. Осы сәтті көп күттім. Дайынсың ба? Дайынмын. Осылай жасаймыз, түсінікті ма? Иә. Ендеше кеттік. О, бәрі дайын. Не мұны? Бір шелек сумен бокс қолғабы. Білем оны. Онда неге сұрап жатсыз? Бұлар бізге не үшін қажет? Ой, тыңдаңызшы. Қазір Әмен дұрлайтын адам терезеден кіріп келеді. Жан жағына қарап, алға жүрген кезде аяғы шелікке кіріп кетеді. Одан тайып құлап, бокс қолғабының үстіне түседі. Ал бокс қолғабы оның мына жеріне, сосын мына жеріне тиеді. Сосын бізге осылай қарап жатады. Біз 9-шы қабатта тұрамыз ғой. Енді өрмелеп мінсеші. Ол саған не? Өрмекші адам ба не? Ай, иә, ол жағын ойламаппын. Бізге тұзақты терезенің алдына емес, есіктің алдына қою керек. Кеттік. Кеттік.
Еркеш, қонақ бөлмедіңіз. Сенде жағдай қалай? Асытыңыз, бүркіт, бүркіт, асытыңыз. Торғай, торғай, қабылайды. Әлі ұзақ күтеміз бе? Білмеймін. Келді. Біткен жеріміз осы шығар. Қорықпа, бізде жоспар бар ғой. Ана жемеген ғой. Ай, балалар, не істейсіз? Мынау сіз? Бұлар не? Әке, өзіміз түсіндіреміз. Балаларым ай, адам осылай ойнайм екен. Жоқ, анашым, бұл ойын емес. Жаңа үйге бір кісі кірмекші болды. Ал Еркеш екеуміз үйді күзеттік. Ай, осы сендер қайдан қайдан шығарасыз жара? Шын айтамын, әке, сенің іші. Мынау кім? Білмеймін. Сәлеметсіздер ме? Мен балаларым бұрын емес. Иә. Әке, амен бізде. Не істеп жүрсіңде? Біз ауылда ойнап жүрген кезде тауып алдық. Сосын аменнің несі табылғанша бізде болсын деп шештік. Мен көрген кезде онда неге қашып кеттіңдер? Амен сіздік екенін нақты білмеген соң солай істеуімізге тура келді. Рахмет сіздерге. Олардың орындарында басқа біреу болса, мүмкін қашып кетер еді. Ай, бетпеңіз енді. Жарайды, рахмет сіздерге онда. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Кешіріңіз. Сау болыңыз. Менен ешкім кешірім сұрамай ма? Мына ұлдарыма қарап, ырза болып отырмын. Иә. Өте дұрыс істепті. Әрдайым осындай ақкөңіл адал болыңдар. Жарай ма? Жарайды. Әменді көріп, оп-оңай алып алғысы келеді деп ойладық. Сосын үйге кіріп сіздерді күттік. Сендер дұрыс істедіңдер. Жарайсыңдар. Бұл нағыз батырлық. Мен сендермен мақтанамын ғой. Рахмет, әке. Рахмет. Ал батырлар, тамақтан алып отырыңыздар. Ал, олай болса демалайық. Ертең жұмыс. Балалар да демалсын. Иә, қазір жинастырып алайын. Сосын барып демалам. Ал, батырлар, сендер не істейсіңдер? Мен әлі ұйықтамаймын. Мен де ұйықтамаймын, шаруаларым бар. Еркеш айтам. Кәдімгі үлкен ержігіт боп қалған, ә? Айтпа, уақыт өтіп жатыр. Ал, жатайық, балалар. Қайырлы түн. Қайырлы түн, әке. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Бүгінгі күн сәл қорқыныштылау, бірақ қызықты өтті, ә? Иә. Құрған тұзақ!